Тұңғыш президент күні қарсаңында еліміздің білім беру мекемелерінде тәуелсіздіктің 7 қыры деректі фильмдер топтамасы көрсетіле бастады. Фильмді мектептер мен колледж және жоғарғы оқу орындарының 3 миллионға жоқ тәлімгері тамашалайды. Хабарда елбасы туралы жан-жақты пікір айтылған, сарапшылар да өз ойын білдіруде. Қазақстан аса күрделі кезеңді артта қалдырды. Бұл тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ерен еңбегінің жемісі. Профессор Темірхан Тебегенов бүгін осындай пікірін білдірді. Ал Ақтөбедегі Құдайберген Жұбанов университетінің ректоры Бауыржан Ерденбеков болса, елбасының жастарға жасаған мүмкіндіктерін жіпке тізді. Әсіресе ел дамуына үлес қосу үшін шетелдегі үздік жоғарғы оқу орындарына оқытты деді. Аса елеулі кезең деп аталатын осы 30 жылға жуық кезеңдегі біздің мемлекетімізді басқарған тарихи тұлғаның орны дараланып көрініп тұр. Бұл бүгінгі ұрпақ үшін де, ертеңгі ұрпақ үшін де бұл мәңгі айтылатын біздің тарихымыздың тарихи белестері, заңды көріністері. Білім және ғылым саласында мына кадр таңдау мәселесінде жас дарындарды таңдау дейді ғой, взращивание талантов қазір айтып жүрген. Сол кезде мына болашақ деген бағдарламаны ашты. Ол бірде-бір мемлекетте ол жоқ, болған жоқ. Болашақ бағдарламасын ашып, қазақтың жастарын шетелге жіберді. Сол жастардың қазіргі күнде келіп, елге қызмет етіп, жемісін бере бастады.